көтеріп оразам қалып қойды. Соны қалып кеткен өткен жылғы оразаларыңызды осы ораза айы біткеннен кейін тұтасыздар. Осы ораза айының ішінде нәпіл ораза тұта алмайсыздар. Өткенде бір кісі маған сұрақ қойыпты, осы оразаның ішінде мен нәпіл ораза тұта аламын ба деп. Мен таң қалдым енді. Осы нәпіл оразаны қанша мақтаса да, Рамазанның оразасының бір күндік сауабына, бір минуттық сауабына да жете алмайды. Рамазан айында ораза, осы Рамазанның оразасы тұтылады. Бұрынғы қарыз оразаларыңыз, басқа нәпіл оразалар Рамазаннан кейін тұтылады. Соны ұмытпаңыздар. Рамазанның әр бір оразасы сондай керемет нәрсе. Босқа тастап кеткен оразаның жазасы қалай? Босқа тастап кеткен деген қалай болады сонда? Негізі құрметті бауырлар, Рамазандағы ораза болсын, осы басқа қандай да бір құлшылық ғибадат болсын, иманменен, Аллаға деген сенімменен жасалады. Сіз егер Алла Тағалаға бір қандай да бір ықласпен, ниетпенен сенсеңіз, иншалла Алла қабыл етеді. Сонда Алла сізді қабыл етіп жатқан екен, оны тастамаңыз. Ғалымдарымызда мынандай сөз бар. Біз осындай кішкентай бишара ішіндегі соншалықты айып нұқсандар, қаншалықты қателіктерді көре тұра Алла Тағала маған қарап назарын салғандығы үлкен нәрсе дейді. Неге оны мен айтып жатырмын, құрметті бауырлар? Өзіңіз ойлаңызшы, өзіңіздің қанша кемшілігіңіз бар, қанша қателігіңіз бар. Кейде тілге еге болмаймыз, кейде көз құлағымызға еге бола алмаймыз. Жалқаулық жасаймыз, енжарлық танытамыз, керек жерде арқыға алға жүрудің орнына арқыға кейін қарай кері тартпалығымыз бар. Осы барлық мінезіміз, жаманшылығымыз, кейде Құдайымызды ұмытып кететініміз, осының бәрін біле тұра Алла Табарака ва Тааля бізді пендем деп өзінің иманы ортасына салып, осы Рамазанды қадірлетіп, Рамазанның қадірін иманменен сізге жүрегіңізге салуы, бұл сізге деген Алланың назары. Ендеше Алланың сізге ауған назарын бекер тастамаңыз. Әрбір уақытыңыз бекер өткізуге әрекет жасамай, Рамазанда оразаңызды тұтыңыз. Уақытыңыз болса Құран оқыңыз, аузыңыз бос тұрса зікір айтыңыз, барынша жақсы пайдаланып қалыңыз. Садақаны да ұмытпаңыз. Қалтаңыздың бір бұрышында, әмиянның бір бұрышында міндетті түрде әрбір мұсылманда Алла үшін деген бір бөлік тұру керек. Біліп алыңыз, сол Алла үшін деген бөлік сіздің алдыңызда келатқан бәле-жәлені тоқтатады. Сіздің алдыңызда келатқан ауыртпашылық, қиыншылық тоқтатады. Сіздің аңсаған арманыңыздың тез орындалуына, оңай, ешқандай кедергісіз зуылдап өтіп кетуіне себепкер болады. Ол садақаны міндетті түрде мешітке алып кел демейміз, молдаға бер демейміз. Жоқ, садақаны бірінші өзіңіздің ағайын, жақындарыңыздан бастайсыз, көршілеріңізден бастайсыз, солардың қалдерін сұрайсыз. Рамазан айында, құрметті бауырлар, жағдайы төмен адамдарға бір қандай да бір қарасып, соларға қуаныш сыйлау, Рамазанның осы қасиеті үшін деп соны айтып қою, бұл сіз үшін киелі жұмыс, және ол үшін үлкен киелі сауға. Соны ұмытпаңыздар, бұл Рамазанға деген сіздің құрметіңіз, Рамазанға деген қадіріңіз. Білесіз бе, бір ғалым айтқан екен, Рамазанда адам ішіп жеуден тыйылады, дұрыс па? Ішіп жеуден тыйылады, жыныстық қатынастан тыйылады, яғни өзінің нәпсісі үшін болған нәрседен тыйылады. Ендеше Рамазан болмайды деген ай емес, болады деген ай. Нені болдыруға болады десе, сіз берсеңіз оразаңыз бұзылмайды. Яғни асты жемеңіз, асты беріңіз. Сол үшін айтады ғалымдарымыз, Рамазан айында 60 күн ораза тұтып үлгер дейді. 60 күн ораза тұтып үлгер дейді. Кім қалай ораза тұта алады, білесіз ба? Егер сіз өзіңіз 30 күн ораза тұтсаңыз, және тағы бір адамның ауыз ашуына, ауыз бекітуіне тамақ берсеңіз, сол сіздің берген тамағыңызбен ауыз бекітіп ашса, соның сауабынан да сіз аласыз да, сіз сонда бір адамға, мен айтып отырмын, 60 күн ораза тұтасыз. Өзіңіздің 30 күніңіз, ол кісінің 30 күні. Ал егер 10 адамға берсеңізші жағдайыңыз болып. Осылайша ауыз ашар жасау, адамға сәресі беру, бұл қандай керемет дүние. Екі есе болады. Одан бөлек нәрсе, құрметті бауырлар, Рамазан айы алатын ай емес, беретін ай. Беретін ай. Сол үшін сіз күш-қуатыңыз, энергияңызды жұмсап атсыз. Тамақ ішпей намазыңызға, тамақ ішпей Құран оқуыңызға жұмсап жатсыз. Дәл сол үшін, құрметті бауырлар, Рамазанда энергияны жұмсағанда қайда жұмсайтыныңызды өзіңіз қиналып тұрғасын есептейсіз. Бұл өмірдің қадірін үйретеді. Күш-қуатыңды
өзіңе керекті іске ғана жұмсайсыз. Рас енді жастарымыз бар, мүмкін осы қарын ашып жүргенде сезбей, күнделікті жүгіріп, соның шаруасымен жүретіндер бар. Алла күш қуат беріп қойған ол кісілерге. Ал бір адамдар бар, ас ішпегеннен кейде сәресін іше алмағаннан күнмен шаршайды. Сол шаршаған адамдар болса араларыңызда, сізге айтатын сұрағым, құрметті бауырым, шаршап оразадан шалдығып тұрсаңыз, бос сөзді айта аласыз ба? Қалаған сөзіңізді айтып болса, жарқырап, бомағыр әзілдерді шұқылап жүре аласыз ба? Жоқ. Салбырап, аузыңыз кеуіп шөлдегеннен кейін басқа еш нәрсеге шамаңыз жетпей отырады. Яғни күнәға, тіпті бос бір өміріңізге пайдасыз нәрсеге жұмсауға энергияңызды қимай отырасыз. Бұл сізбен бізге сабақ болу керек. Күш қуатыңызды, энергияңызды қайда өміріңізге, тек қана өміріңізге, ақыретіңізге пайдалы нәрсеге жұмсау керектігі білінеді. Сондықтан, құрметті жақсылар, менің осы парақшамда да сол парақшаға тіркелгенмін. Алда әдетіңді өзің басқар деген парақша бар Инстаграмда. Сол парақшаға тіркеліп, сол жердегі сол жерге жаңағы байланысқа шықсаңыз, 5-ші, 6-шы, 7-ші мамырда онлайн семинар өтеді, қалып кетпеңіз. Белгілі бір мөлшер жетсе, мен онлайнды басқаны қаражат мүмкін тоқтатармын деген ниетім бар. Өйткені көп адам болып кетсе де, оны тыңдауы, оны алып өтуі сапасыз болып кетеді деген шешімім бар. Сол үшін кейде міні-міні деп ұмытып та кетпеңіз. Семинар уақыты тура келгеннен кейін жаңадан адам қабылдамаймын. Сол күйі парақша тоқтайды. Басқа уақытта да кіріп қабылдай берейік, басқа уақытта да ала берейік деген нәрсе жоқ. Өйткені білесіздер, біраз адамдар да семинарыма араңызда қатысқандарыңыз бар шығар. Парақша жабылғаннан кейін жаңа адам кірмейді. Сол үшін қалып кетпеңіз. Семинар әдетіңді өзің басқар деген тақырыпта болады. Қалаған әдетті, өзіңізге ұнаған қасиетті өзгертуді үйренесіз. Білесіздер, ол халықта сөз бар. Адам өзі мінезден тұрады деп айтылады. Егер бір істі қайталап жасасаң, әдет болады. Сол әдетті қайталап жасасаң, мінез болады. Мінезді көп жасай берсең, ол сенің тағдырың болады деп айтады. Дәл ендеше өміріңізді, тағдырыңызды өзгерте алам десеңіз, мінезіңізбен жұмыс жасай алам десеңіз, өзімнің әдеттерімді реттейін, жамандарын қолдан жіберіп тастап, жақсы әдеттерімді қолға алайын десеңіз, келіңіз, бірге қарастырамыз. Кереметтей методикалар бар, солардың бәрін қарастырып, ең пайдалысын барлық кезеңмен кезең өткіземіз. Бағасы 5000 теңге деп атырмыз. Келіңіздер.